друзья, давайте поддержим бойцов! Обратите внимание в синий угол клетки. Спортсмену 34. Рост его 175 сантиметров, вес 67,7 килограмма. Он чемпион Таджикистана по карате. Чемпион Москвы по карате. Мастер спорта по карате. На его счету 4 победы и 1 поражение. Из Таджикистана Фотан Камиль Камариддин Хасанов! Красный угол клетки, его соперник. Бойцу 21 год, рост его 174 сантиметра, вес 69,9 килограмма. Спортсмен выйдет на этот бой с желтой карточкой. Он мастер спорта по турону, мастер спорта по кикбоксингу, призер Узбекистана по кикбоксингу. У него 2 победы и 2 поражения. Из Узбекистана встречайте Адильхон Камолов! Рефери в октагоне Дауренбек Джакаев. Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. Хоть команды стоп, все действия прекращаем. Покажите красивый, честный бой. Все ясно. Пожали руки. Удачи. Камариддин Хасанов, Адильхон Камолов. Главный судья. Я. Тіпті кетчвейтке келіскен болатын спортшылар, бірақ соны да Адильхон Камолов жасай алмаған екен, сол себепті минус бір ұпай, жекпе-жек басталмай жатып, қазір бір қадам алда келе жатыр. Камариддин Хасанов, ал біз алғашқы раундта асыға күтеміз. Дәуренбек Джахаевтың рұқсатын алу ғана қалды. Алғашқы раунд. Екеуде жинақы және қашықтықтан. Айқасатын болады, жалпы екеуде көп күресе қоймайды, шыны керек. Кикбоксингтен келген болатын, аралас жекпе-жекке Камолов, ал Хасановқа келетін болсақ, өзінің лақап атынан ақ түсініп отырсыздар. Бірден міне, Адильхон қарсыласын ығыстыра бастады, жоғары салмақты өнер көрсеткендіктен физикалық тұрғыдан басымдылық болады әрине, соны қолданып қазір қысым көрсетуге тырысады. Жерлікті жанкүйерге қазір Хасановтың дәл тиген бір соққы, бірақ жалғастыра алмады ары қарай шабуыл. Міне тағы бір соққы дәл тиді. Бұлай жалғаса беретін болса қазір Адильхон Камолов ұзаққа бармайды. Міне күресе бастады. Камолов өзінің бұрынғы соңғы жекпе-жектерінде күресденген біразға дейін көтер оған көрсеткен болатын, ал Хасанов не істейді бұл жерде? Позиция алады ма, әлде аяққа тұрып кетуге тырысады ма? Бар тейкдаун, өте жақсы. Қазір тіпті қарсыласын үстіне шығып алуға да жақын қалды. Адильхон Камолов. Халфгард позициясы және соққы жаудырудың амалын іздейді. Позиция жасауға тырысатын болады. Уақыт деген әлі жеткілікті, ал жоқ, тұрып кетті. Мойынды қыспақ қалды, бірден гильотина. Мүмкіншілік бар әрине, жекпе-жектің басы ғана қылқындыру әдісімен жеңіске жетуге болады. Алла, Камариддин Хасанов не істейді бұл жерде? Басты мойынды жақсылап қысып алған екен, бар күшін салуда бұл жерде Камолов. Хасановтың қорған жатқан көріп тұрмыз. Қазір аяққа тұрып, иықпен басына, қарсыласының басына қысым жасау керек. Өте қиын позиция әрине тәжікстандық спортшы. Бірақ міне тіпті соққы жаудыруға мүмкіншілік бар. Шығарып алды. Басын қыспақтан шығарып алды. Енді өзі шабуылдайтын позицияда арқада жатып, Камолов бұл жерде не бітіреді? Желкеден ұруға болмайды. Бір ескерту алып үлгерді және партадан тұрып кетті. Не болды бұл жерде?
қол сынған екен. Ой-ой-ой, но қолдың сынығын көрдік, бірақ Адильхон Камолов, кешіңіздер, Камаледин Хасанов жекпе-жекті жалғастыруға дайын. Бұндай жарақатпен әрине жекпе-жекті жалғастыруға болмайды. Қапат деген ай. Міне, мына жерден де көріп тұрмыз. Қол кәдімгідей сүйек сынып, орнынан қозғалып кеткен екен. Өкінішті, өкінішті, бірақ осымен жекпе-жек аяқталды. Нәтиже қалай болады екен? Бұл жерде жеңімпаз деп Камболовты мойындайды ма, әлде нәтижесіз қалдырады ма екен? Халдигмен біз толық әлі ештеңе көріп үлгерген жоқпыз. Арман қалай? Да, Исатай, большая, конечно же, большое разочарование с точки зрения именно результата поединка и всего происходящего. Обрати внимание, что, кажется, вот сломал лучевую кость, именно кисть правой руки. Проблема с ней именно произошла у Камиля. Давайте взглянем, в каком моменте это произошло. Да, здесь непонятно на самом деле, когда именно это произошло, но... Не самый, конечно же, удачный повтор. И я так понимаю, что признали победу, признали победившим в этом поединке Адильхона Камолова. Ну, на самом деле, с точки зрения, наверное, правил, я думаю, правильно. Правильное решение. Не может продолжать поединок дальше Камаледин Хасанов. Поэтому и победу остановкой врача, наверное, да, правильно будет так сказать. Выигрывает этот поединок Адильхон Камолов. Я арғарай жекпе-жекті жалғастыруға мүмкіншілік жоқ. Бірақ бір құтты өзі бір әдіс жасап қарсыласын қолын сындырғандай тойлады ғой қазір Адильхон Камолов. Бұл жерде моральдық этикалық тұрғыдан қаншалықты дұрыс бұл жеңісті ойлаған? Наверное, нельзя, конечно же, не тот человек, кто будет судить правильность вообще празднования такой победы именно, но тем не менее, победа есть победа, он победил. В конце этого противостояния руку поднимет именно ему. Так что, наверное, все верно. Но я не могу понять, в каком именно моменте поединка Камиль сломал себе руку. Я сол сәтті. Міне, бұл жерде мына қараудың өзінен қолырады екен. ММА тарихындағы ең ауыр. Тіпті көзге де өзі бұл тұрды. Я не могу это комментировать. Бірақ соңғырамастан Хасанов арқара айқасуға дайын болды бір қызығы. Міндетті түрде қазір жекпе-жектен кейінгі интервьюінде Камаледин Хасанов реванш сұрайды. В связи с травмой по решению судей бой признан несостоявшимся. Оу, даже так. То есть бой объявился несостоявшимся, значит, no contest. Но вот здесь совсем, вот с этим я бы, наверное, поспорил бы. Почему? Потому что мы... Были моменты в мировом ММА, скажем так, да, когда если боец не может продолжать, и не допустил, врач же не допустил, правильно? Меніңше, бұл жерде қай раундта аяқтал соған байланысты. Алғашқы раунд, тіпті бір раундты қазір Олихон отып, екінші раундта жарақат болса, онда мүмкін. Ну да, тут нюансы. Бірақ бұл жерде көрінді, қазір жартақ раунд өтті, жеңімпазды анықтау қиын, кім болмаса бір раунд бойынша. Ал егер осыған дейін көрген десептейтін болсақ, онда Адильхонның сары карточкасы бар екенін ұмытпа. Ну да, тут тоже нужно понимать, что Адильхон вышел на поединок с желтой карточкой, он не уложился в рамки кетчвейта, то есть промежуточной весовой категории. И причем, наверное, полученная травма, это не был результат именно работы Адильхона Камолова. То есть это не результат проведение болевого, либо там нанесение удара. Вот для меня до сих пор остается загадка, когда именно Камиль сломал себе руку. Причем это перелом достаточно серьезный. Не происходит просто так, знаешь, упал мне неудобно, там, провел какой-то бросок, либо удар. Здесь вот непонятно. Послушаем, что же скажет сам Адильхон Камолов. Илтимас. Илтимас.
Avvalambor, assalomu alaykum barcha-barchaga. Meni deb kelganlar, avvalambor sizlar oldinglarda yuzimizni yerga qaratib qo'ymaganiga shukr. Allohimga behisob shukr. Hamma yaxshi ko'radigan bitta gapim bor. Ona, biz uddaladik. Barcha-barchaga rahmat. Mani sponsorim non kabobga qo'llab-quvvatlashga kelgan hammaga xudo xolasi keyingi janglarda o'zimizni bundan ham yaxshiroq natijalar bilan ko'rsatishga harakat qilamiz. Har safar janglarimiz ertaroq ko'p, juda ko'p janglarimni ertaroq tugatardim. Bu safargisiga esa boshqacha nastroy qildik, boshqacha tayyorlandik. O'shaning uchun 3 raundga chiroyli jang qilishni niyat qilgandik. Yana bitta gap, har qanaqa vaziyatda hamma yuz o'g'irganda ham yonimda turgan Dilshodbek Umirov Ditto akamizga огромный сап. Meni qo'llab-quvvatlab turgan barchaga salom. Oqqo'rg'onliklar bormi? Sizlarni oldinglarda yuzimiz yerga qarab qolmaganiga shukr. Biz taktikki zo'r bo'y ko'rsatmoqchi edik, lekin afsuski shuncha gapirilgan gaplarga Allohim o'zi to'g'irlab qo'yib, raqibimiz qo'lidan jarohat olib qoldi. Lekin agar hozir men zo'r nokaut qildim yoki prinsipialni zo'r yutdim degan narsa yo'q ichimda. Agar revanshni xohlagan taqdirda ham g'ururim uchun, o'zbek millati uchun har doim jang qilishga tayyorman. Boringlarga shukr. Rahmat, rahmat. Я шамамен Камолов не деген естідік. Біз ко-мейн ивент пен мейн ивент түктеміз. Біз қағана жекпе-жектің ең қызық сәттен тамашалып шығайық. Октагон лигасының ақпараттық серіктесі ProSports KZ. Давайте взглянем на самые лучшие моменты этого поединка. Обратите внимание, что в партере уже был со сломанной рукой Камиль Карате. Обратите внимание, что вот в этом захвате на правую руку она уже у него естественно двигается. Поэтому я уверен, что это было до попадания в партер. Вот этот момент после броска это было. Да, после броска приземлился на руку. Да, это очень серьезный перелом. Я думаю, как минимум на полгода восстановление Камиль Карате, возможно, не будет выступать. Но в любом случае стоит отдать должное Камардину. Обратите внимание, что он до конца абсолютно не был согласен с тем, что Гавримбек Джакаев, рефери, показал, что сломал руку. Но, тем не менее, продолжал работать в партере. Настолько для него это была принципиальная встреча. Стоит отдать должное, конечно же, Камардину за это. Но напомню, что генеральный партнер Лиги Октагон, компания 1X, дорогие болельщики и зрители, вводите промокод O1X на сайте 1X и получайте бонус 200% на первый депозит.